ақты. Жаудың жүгін жылқымен оңайлатты. Алаң бозбен Абылай ақылдайлап, жаудың бетін қайтарып ойрандатты. Исатай жауға салған ақ табанды, жылқысыз батыр күні қап-қараңғы. Қарасай ай тұяқпен аттанғандай, қанжығаға өңгерген ақ қараңғы. Аттан түспе, палуан, аттан түспе, арғы атаңдай берік бол артқан іске. Қазақтың салт дәстүрі не болады, қазіргі жігіттер мақтан түссе. Рухымен жаңғырған, доданы жандырған, қазақтың тұлпары даланы шаңғылған, оу. Қоя тұр басқаңды, шаруа бос қалды, ал халқым, қайдасың, аламан басталды, оу. Ей, бәйгенің дәмін татқым келеді, жұлдыздай жанып аққым келеді, тұлпарға мініп шапқым келеді, оу. Арғымақтардың талдырып белін, атқа қоныңдар, ал жігіттерім, шабыңдар қане, сәйгүліктерім, ой, шап! Шап! Тоқтама! Жұртымен тілдескен, жылқымен бір өскен, намысы қазақтың бәйгемен үндескен, оу. Сөз қонған бабасы, топ жарған баласы, дүбірмен рухтанған қазақтың даласы. Тойымызды ашып беруге әрекет жасасын. Және де Нұртілеудің, Нұралинің нағашы атасы Мұқит ағамыз осында. Және Талғат ағаларымыз, түп нағашылар осында. Осы кісілерге бір бір ауыз сөзден тілек берейін, кейін Есболсын атамыз жақсылап бата береді. Алла бұйыртса, одан кейін тойды бастаймыз. Бұл кісілерге арнайы сый-сияпат шапандарымыз бар, осы бүгінгі тойға арнайы берілетін. Келіңіз, ата. Бисмиллахиррахманиррахим. Я, көкпар сүйеу қауым, бүгінгі мына көкпарға келіп не қылғандарыңа мыңда бір рахмет. Осы міне екі немереге беріп жатырмыз. Құдай бұйырса, осы жақсылық қуанышта жолға беріңдер. Аттарың шаршамай шаба берсін. Сүрінбесін. Ақым салымды болыңдар. Бәріңе тілек осы жақсылық қуаныш тілеймін. Аумин. Келесі сөздің кезегі нағашылары Мұқит ағаға беріледі. Нұрәлі менен Нұртілеудің нағашы атасы Мұқит ағамызға. Ассалаумағалейкум, көкпаршыл қауым. Аллам сіздердің ризық несібелеріңізді мол қылып, мына баталарыңыз бәрі қабыл болсын. Мына көкпаршылар қанжығаларың бос болмасын. Еліміз аман, тыныш заман болсын. Келесі сөздің кезегі Олжас бауырымыздың нағашы ағасы Талғат ағамызға беріледі. Түп нағашы. Ассалаумағалейкум, көкпар сүйер қауым. Тойларыңыз құтты болсын, Тұржан аға. Немерелеріңізге қылып жатқан баталарыңыз қабыл болып, Құдайдың құлағынан шалынып, үлкен апталы азамат болсын, ер азамат болсын. Мына көкпаршыларға тілеріміз. Тұяқтары талмасын, белдері мықты болып, салымды болсын. Бар жақсылық тілейміз. Рахмет. Ол жерге жаңа аталарымызға шапандарын қиды. Беріңіздер, осы жерде марапаттап жіберейік. Шапандарды беріп жіберейін, ағасы, баланы алсаңыз. Өзіміз бір күнде бір ат үстінде жүрмегеннен кейін. Аталарымызға шапандарын беріп бол, одан кейін Есболсын атамды шақырамын ортаға. Бер бар шапандарын. Атап, атап, атап беріп жібер. Бәрекелді, қошеметтеп қойыңыздар, Аллаху акбар. Мұхит нағашысына тойдан тобықтай ағайын, тойдан тобықтай. Қазақтың жол жоралғысы баяғыдан келе жатқан ата дәстүрден қалыптасқан міне. Қазақ үлкенді сыйлаған халықпыз. Осы үлкендердің арқасында осы жер бетін басып жүрген жағдайымыз бар. Сондықтан міне әке көрген оқ жанар, шеше көрген тон пісер деген әке менен ананың нан тәлім алған міне Олжас бауырымыз бүгінгі ұлдарына арнап беріп атқан бата көкпарда осы үлкендерге арнайы Бір-бір шапан жауып шығар солдың. Бәрекелді. Тұражан атамыздың достары, 4 досы бар осы жерде. Келіңіздерші. Қайда? Тұражан атамыздың достары. Тұражан атамыздың достарына да бір-бір шапаннан. Тойдан тобықтай ақсақалдар. Сіздер де осында тойға жетіңіздер, Алла қаласа. Ат жалын тартып мінетін шабандоз балдарыңыз көп болсын, Алла бұйыртса. Келіңіз, келіңіз. Жұматай аға келіңіз. Жұмаш аға келіңіз. Бәрекелді. Тойда қайтсын. Есболсын ағамыз бар ма? Кіші әкеміз шақырайық, кіші әкеміз бір. Міне. Ал енді аумин дейік. Олжас, Тұражан, мына бүгінгі беріп атқан салым көкпарларың құтты болсын, немерелер, бала шағаларымыз аман болсын. Мына көкпаршыларға тілейтінім, аттарың бәйгілі болсын, көкпарларың салымды болсын. Аумин. Әмин. Бәрекелді. Ал енді жігіттер, осы жерде қалдыра кетпейік. Осы Олжас бауырымыздың достары, өнердегі достарынан 50 мың теңге салым келіп түсіп жатыр. Және де сол Олжас бауырымыз достарына осы жерден бір-бір шапан кигіземін деп, бір-бір сөз беремін деп шақырған екен. Өнердегі достарына. Жаңа екінші микрофон қайда? Астында беріп едім ғой. Ассалаумағалейкум, ат сүйер қауым, көкпар сүйер қауым. Тойларыңыз құтты болсын. Енді рұқсат болса, осы жерде мына қадірлі әкелерімізге де бір құрметтеп, біз шешелерімізге де алып келген бір шапандарымыз бар еді осы жерде. Рұқсат болса, Олжастың қайынатасына және Олжастың өз әкесіне, Тұражан әкемізге, мынау құдаға, аналарымызға ортаға шақырайық, шешеміз шақырайық ортаға. Қане, құдағиымыз қайда? Науат құдағиымыз қане? Ал Ерік, екі анамызға да бір шапан жауып, тойларыңыз құтты болсын. Осы көрген бала шағалы немерелеріңіздің қызығын көріңіздер. Алла ғұмырларыңызды ұзақ қылсын. Беріп жатқан бата көкпарларыңыз берекелі болсын Алладан. Бәрекелді. Ал енді құрметті ағайындар, құрметті шабандоздар, Алла деген нар болмас, Алланың жолы тар болмас деген. Мына өлі разы болмай, тірі байымай, дүниеден қайтқан ата-бабамыз бар, ағайын туысымыз бар баршамыздың да. Сол кісілерге арнап бір молдекеңе Құран бағыштатайық. Одан кейін Көкпар Федерациясының президенті Нұрлан Меделовке бір ауыз сөз кезегін береміз, сосын көкпарды бастаймыз. Молдекең қайда? Ауылымыздың бас имамы Нұрали имам. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذا جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ей жаратушы мейірімді Алла, өзің разылығың үшін оқылған ұлық кәләм шәріптен болған сауап нұрды әуелі Адам ата Хауа анамызға, пайғамбарымыз сүйікті Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламға, оның жанұясына, барша асхабтарына, бұл ла илаха иллаллах Мұхаммад расулулла деп өткен барша мұсылмандарға және елімізден бақилық болған барша ата-бабаларымызға, елімізді қорғап, жерімізді қорғап өткен ата-бабаларымызға, әмин деп қол көтерген көпшіліктен өткен ата-бабаларына арнайы бағышталады. Алла ол кісілердің жандарын жәннатта, тәндерін рахатта, имандарын жолдас қылып, жандарын жәннатта, имандарын жолдас болуға Алла Құдай нәсіп еткейсің. Бүгінгі дүбірлі тойды, берекелі мерекені Алла Тағала ұзағынан қылып, Олжас бауырымыздың ұлдарына арнап бата алуы беріп атқан көкпарын Алла қабыл етіп, отбасына амандық беріп, сол ұрпақтарымен мың жасап, өсіп, өніп, өркендеуге Алла Құдай нәсіп еткейсің. Аллаху акбар. Бәрекелді. Төрешілер қайда? Төрешілер келіңіздер. Жаппай көкпар федерациясының президенті Нұрлан Меделов, бар болсаңыз келіңіз. Нұрлан бар ма, Меделов? Келіңіз, бар болсаңыз. Төрешілер қайда? Төрешілер. Ал енді құрметті ұлттық ат спортының жанашырлары, көкпарды жақсы өздеріңіз білесіздер, шауып жүрген жерлеріңіз. Алла бұйыртса аман есен, жақсы ниетпенен, жақсы тәртіппенен шауып алуды Алла нәсіп еткен болсын. Көкпар жетек айландырумен өтеді, қума барып келу шауып өтеді. Жаппай көкпар федерациясының бекіткен ережесіне сай өтеді. Ал енді артық кетіп жатсаңыздар, жаңағындай тәртіпке бағынбай жатсаңыздар, болмаса судьяға, төрешіге қарсы шығып атқан болсаңыздар, дөрекілік мінез көрсетіп атқан болсаңыздар, ереженің өзінің шарты бар, өзінің тәртібі бар, берілетін корчкасы бар, қызыл корчкаға ілініп кетіп жүрмеңіздер. Ассалаумағалейкум, құрметті бүгінгі тойға жиналған қауым. Мына бүгінгі тойымыз аман есен, ат сүрінбей, палуан жығылмай, әдемі шауып, аман есен үйлеріңізге тарқаңыздар. Тойларыңыз той болсын. Мына беріп атқан тойларыңыз тойдан тойға жалғаса берсін. Аман есен болайық. Бәрекелді, нүке. Алла разы болсын. Ал енді төрешілер қайда? Серке жерде ма? Серке жерде ма? Еңкей! Бір қой 20 мың теңгені барып аласыздар. Бір тоқты 10 мың теңгені келіп аласыздар. Армысың ел сенімін ақтағандар, дәстүрін қазағымның сақтағандар, түсіне бәйгеменен көкпарға, жүрегін күндіз түні баптағандай дей отырып, Әділ шабандоздың тақымына тиіп жатыр. Айырылып қалды Серкеден. Серке газ қайттан жерде жатыр. Еңкей! Серке көтерілу үстінде. Серке көтерілу үстінде. Жігітте де жігіт бар, азаматы бір бөлек. Тұлпарда да тұлпар бар. Қазан аты бір бөлек деген ағайын міне. Жүректі де білекті азаматтардың ойнайтын ойыны. Алла бұйыртса, Алла бұйыртса міне алғашқы бетатар салымы бары бір қой 20 мың теңге болса, қайтуы бір тоқты 10 мың теңгені келіп аласыздар. Көтерілді, тақымға басылды, Әділ шабандоздың тақымында. Әділ шабандоз айдай бер, айдай бер. Сұман торы ма? Бәрекелді. Қоңырлен елді мекеніндегі Тақтатбегі Ермек қажы бауырымыздың Сұман торы атты тұлпарыменен Серкені тақымына басып кеткен шабандоз. Бәрекелді, салым салынды. Жаңа өздеріңіз көргендей алдарыңызда Серкені басып кеткен Ақсу ауданы Арасан елді мекенінен келген жас кәсіпкер, іскер азамат, наубайхананың директоры Әділ шабандоз басып кеткен болатын. Бәрекелді, бәрекелді, алғашқы бетіне салым салған шабандоз. Ақсу ауданы Арасан елді мекенінен келген жас кәсіпкер, іскер азамат, ұлттық спорттың жанашыры, Жетісу облысының құрама командасында өнер көрсеткен шабандоз Әділ Сатыбалдинов. Астындағы тұлпары Панфилов ауданы Қоңырлен елді мекені атақты атбегі Ермек Қажының Суан торы атты тұлпарыменен 20 мың теңге бір қойға салған шабандоз. Бәрекелді, міне. Қойыңды бір атлы алып ал. Баласының батырлығы ханның бойға таратылған. Еңкей! Таста көтергін, көк серкені қаңбақтай, ауыр екен демегін, мәреге апарып тастамай деген Әлішер Бостанбеков. Әлішер Бостанбековтің тақымында келе жатыр серке. Ескелді ауданы, Жетісу елді мекенінің тумасы Әлішер Бостанбеков. Ай, аттеген ай, серке жерге түсіп қалды. Серке жерге түсіп қалды. Бұлақ ауданы, Шоқан елді мекенінің тумасы. Турлап бер, айдай бер, турлап бер, айдай бер, турлап бер, айдай бер. Айландырып әкел, айландырып әкел, айландырып әкел. Нұржан Сылатайдың тақымында серке. Турлап айдай бер, турлап айдай бер, турлап айдай бер. Турлап айдай, ей, серке түсіп қалды. Серке түсіп қалды. Еңкей! Дархан көтеріп тақымға басты қазір. Шаран елді мекені. Дархан шабандоздың тақымына тиді серке. Дархан шабандоздың тақымына тиді. Қалай болар екен? Әкеңді болса тарт деген, шешең келсе үйіңе барып жат деген. Міне, Дархан шабандоздың тақымында. Дархан айландырып ат кел, айландырып ат кел. Келе бер, турлап келе бер, турлап келе бер, турлап келе бер. Бақытжан келе бер, Бақытжан таста! Бәрекелді. Салым. Жинал, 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 жинал. Еңкей! Барып аласыздар 15 мың теңге. Келіп аласыздар 15 мың теңге. Бәрекелді. Дархан кел айналайын, Дархан кел. Бақшаның аты ма мынау? Чеханның аты ма? Бәрекелді, атақты атбегі. Атақты атбегі Шерхан мырзаның. Талай шабандоздарға ат дайындап беріп атқан шабандо атбегі бұл Шерхан. Шерханның аттың аты? Қарабұлақ атты тұлпар. Бір қой 10 мың теңге. Бәрекелді, қайтуы. Барып аласыздар 15 мың теңге. Келіп аласыздар 15 мың теңге. Шоу. Мықты бол, мықты бол, қай шабандоз болсаң да мықты бол. Турлап айдай бер, бір топ бұлыт секілді таңда қызып, бір керемет басталды алда қызық. Тебінгіден тер шығып ауыздықпен алысады көкпараттар, алда қызық деген ағайын. Міне. Айдай бер, айдай бер, айдай бер, айдай бер, айдай бер, турлап айдай бер. Турлап айдай бер, турлап айдай бер. Мәреге турласаң жаңылмайсың. Мәреге турласаң жаңылмайсың. Отыра бер, жақсылап отыра бер. Қолдан қолға ауысқан аттың тізгіні мәреге қарай бет алу үстінде. Ай, қалай болар екен, тақымыңды босатпа. Әкең келіп тартса да деген, тақымың босап барады. Түсіп қалды ғой, түсіп қалды. Мәреге жетпей түсіп қалды серке. Мәреге жетпей серке түсіп қалды. Серкені Нұржан Сылатай көтеріп жатыр қазір. Нұржан Сылатай көтеріп жатыр серкені. Кербұлақ ауданы, Шоқан елді мекенінің тумасы, 2004-тің төлі, менің оқушым Нұржан Сылатайдың тақымына тиіп жатыр. Бәрекелді, Айқын Олжастың айқын досынан 10 мың теңге, Әділет ағасы достарынан 25 мың теңге салым кеп түсіп жатыр. Тойда қайтсын. Әділ шабандоздың тақымында Суан торы. Бәрекелді. Әділ шабандоз жеке дара мәреге келуін әп бәрекелді. Салым ағайын. Әділ шабандоздың үшінші салымға қол жеткізген шабандозы астындағы Суан торы атты тұлпар. Бәрекелді, Ермек қажы ат иесі. Аттың аты Суан торы. Құдайым оңласын, еш жамандық болмасын. Алла тағала Олжас бауырымыздың беріп жатқан тойын дүниесіне, ақыретіне қайырлы етсін. Нұртілеу баламыздың болашағы жарқын болсын. Қазақ елінің, жерінің көркеюіне, дамуына еңбек ететін аптал азамат болсын. Алла тағала осы жасап жатқан тойын қайырлы етіп, осында келген әрбір азаматтың жасаған дұғасын қабыл етсін. Алла. Әмин, айтқаныңыз келсін. Тойдан тобықтай үстіңізге бір шапан жабыңдар. Ей, бәрекелді. Сіздің жолдарыңыз осындай ат жалдар азамат болсын. Екінші салымға қол жеткізген шабандоз Әділ Сатыбалдинов. Бәрекелді, көкпар келе жатыр. Көкпар келе жатыр. Беке, мәренің үстінде де Беке міне тұр, Беке. Сол жерде тұр, Беке. Сағын қарай жақындаса болды, тасыса болды. Тұр, соның үстінде тұр болды. Бәрекелді. Мықты бол, мықты бол. Алмас мықты бол, Алмас мықты бол. Қызыл жейде. Алмасша мықты бол. Бәрекелді, Қоңырлы елді мекенінің тумасы атақты атбегі Ермек қажыдан 20 мың теңге тойханаға салым деп түсті. Тойда қайтсын бауырым, Алла қаласа. О, Бәкеңнен, Бақытжаннан, Бағдәулет бауырымыздан, ағамыздан 10 мың теңге. Осы ардагер шабандоз, атақты атбегі бұл кісі. Халықтың қалаулысы, елдің елеулі азаматы. Міне, Бақкелді ағамыздан 10 мың теңге салым деп түсті. Серке әлі де жерде жатыр. Мәренің үстінде төреші тұр. Ақ спортивкіде Пампилов ауданы деп жазылған үстінде спортивкісі бар. Арнайы Алматыдан ат шаптыртып алдырған бас төрешіміз біздің. Бәрекелді. Лақап атын айтсам қиын болып қалар ма екен деп қоямын. Достарың қызық болсын деп жатыр. Ертең маған ренжіп жүрме. Таяғың жоқ болса таза Амантай қажы атаң болсын деп жатыр да. Таяғын қайда тастаған дей ма? Ой, ондай ата болу да оңай емес. Оған жеткен де бар, жетпеген де бар. Адам баласы пенде болғаннан кейін айта береміз ғой неше түрлі нәрсені. Алдымен елдер соған жетіп алсын. Беке, еш қам жеме. Бақыт, келіңіз Бақтаға. Сейділлә, міне, Бақтаға мініңіз. Бисмиллахиррахманиррахим. Құдай оңласын, еш жамандық болмасын. Айдан аман қылсын, жылдан есен қылсын. Бүгінгі тойлар екі баламыздың тойы құтты болсын. Тұраржан аға, немереңіздің тойы құтты болып, көкпаршы болып, осы жігіттер сияқты. Әрқашанда аспан ашық, заманы тыныш. Көкпаршылар атта көп салымды болыңдар. Жақсы ойнаңдар. Аумин, Аллаху акбар. Бақтаға, Бақтаға бері қараңыз. Орамал тоң болмай жол болады дегенмен сізге тобықтай Алла бұйыртса сіз осындай тойға жетіңіз. Алла қаласа үйдегі немереңіз ат жалын тартып мініп Бақытжанның жолын қусын Алла бұйыртса. Өздеріңіздің жолдарыңызды қусын. Міне әкеден ұмтылмай ма, әке жолын қумай ма деген. Міне. Айланып келе бер, келе бер, келе бер, келе бер. Сапар шабандоз, Көкталма, Көктал елді мекені, Сапар шабандоздың тақымында серке. Ал сапар мықты бол енді, сапарыңды Алла сәт қылсын, турлап айдай бер. Жаңағы айтқан атамызға қарай серкені тарта берсеңдерші. Мәренің үстінде тұрған қолында айфоны, басында кепкісі, үстінде ақ спортивкісі бар. Атақты Арнайы Алматыдан алдырып жатқан төреші Бекең Біржан шабандоз міне. Бүгін көкпар шаппасам шаппайын, төрешілікті әділ деп өткізіп берейін деп отқан шабандоз. Отыра бер, отыра бер, сабыр, отыра бер, сабыр, отыра бер. Турла, турла, мәреге турла, мәреге турла, ақ футболкаға қарай турла. Турлап айдай бер, Біржанға турлап айдай бер, Қарабай. Біржанға турлап айдай бер, Қарабай. Айдай бер, айдай бер, турлап айдай бер. Біржанға қарай турлап айдай бер. Серке түсіп қалды. Серке түсіп қалды. Серке қазір жерде жатыр. Сәкен жақсылап айландыр енді. Сәкен жақсылап айландыр енді. Дархан еңкейді. О, каналдағы суға сүңгігендей сүңгіді ғой Дархан. Қуанышты күндері көп болсын, аман болайық, жұртымыз аман болсын, аман есен палуандар шауып алсын. Бәрекелді, Тілеке, бері қара. Өтіп кетті ғой, өтіп кетті. Тілеген, Тілеген айналайын. Бері қара, орамал тоң болмайды, жол болады деген Тілеген айналайын. Сен де осындай тойға жет. Дәурен, ей, ажыратып, қол ажыратып тастамадың ба? Үлгермей қалдың ғой деймін. Айландырмай кеп тастаңдар, айландырмай кеп тастаңдар. Айландырмай кеп тастаңдар. Айып Әділжан. Айналайын Әділжан. Мықты бол, мықты бол, мықты бол, Бекжан, мәренің үстінде тұр, Бекжан. Мықты бол, әдемі тұрсын. Екеуің де әдемі тұрсыңдар. Айландыр, айландыр, айландыр әкеп тастаңдар. Еңкей. 5-ші салымды барып алсаңыздар, 6-шы салымды келіп аласыздар. Бәрекелді. Серке көтеріліп бара жатыр. Дархан, Дархан, Дархан шабандоздың тақымына. Бақытжан Сайдулданов. Турлап айдай бер, турлап айдай бер, айдай бер. Таста! Таста! Бәрекелді, салым. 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 Жинал, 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 жинал. Жинал, ал жігіттер, барып аласыңдар 15 мың теңге, келіп аласыңдар 20 мың теңге. Шапқандар манда, шаппағандар манда. Баруын, 5-ші салымның баруы 15 мың теңге салған шабандоз. Шабандоз Қыстықбеков Талант, Пампилов ауданы, Тұрпан елді мекенінің тумасы, волейболист, футболист, баскетболист, көкпарист, көктемде тракторист, Талла шабандоз. Аттың аты? Самат Алмалы. Алмалыда Самат бауырымыздың Мамай қаратты тұлпарыменен 5-ші салым салмаса қайтуы. 15 мың теңгені салмаған шабандоз Пампилов ауданы Қызылжиде елді мекенінің тумасы, Бақыт ағамыздың баласы, атақты шабандоздардың тұқымы Сейділданов Бақытжан. Бәрекелді. Найза атты тұлпар ат иесі Көкталдағы атақты атбегі Нұрлан бауырымыздың найза атты тұлпарыменен 6-шы салымды салып алған әлем чемпионы Сейділданов Бақытжан. 15 мың теңгені барып алсаңыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар. Әлішер Бостанбековтің тақымында Серке. Әлішер Бостанбеков. 7-ші салым қанша теңге қалды? Әлішер Бостанбеков баруы 15 мың, қайтуы 20 мың теңге. 7-ші салым 15 мың теңгені барып алсаңыздар, 8-ші салым қайтуы 20 мың теңгені салып аласыздар. Шапқандар манда, шаппағандар манда. Әкеңді болса тарт деген Әлішер Бостанбеков, Ескелді ауданы, Жетісу елді мекенінің тумасы, атақты жылқышы, естен кетсе де көңілден кетпейтін байырғы жылқышы Айтбек ақсақалдың баласы, Алматы облысының құрама командасының мүшесі Әлішер Бостанбековтің тақымында кеткен Серке мәреге жетпей түсіп қалды. Қайран әттең еңбек ай. Қайран еңбек еш кетті. Қазанатқа қамшы сап, бабам тартқан бұл көкпар, азамат. Сырттан келген үлкен кісілер бар ма? Қонақтардан кімдер бар? Келіп бата беріңіздер. Сырттан келген қонақтар. Болат аға бар ма? Дос аға, келіңіз, дос аға. Дос аға, келіңіз. Қарабайдың әкесі. О, Қарабай шабандоздың әкесі, ағамыз, дос аға, келіңіз. Нұржан Сылатай, баруын салған шабандоз Нұржан Сылатай, Кербұлақ ауданы, Шоқан елді мекенінің тумасы қайтуы келе жатыр. Қайтуы Тәлла шабандоз келе жатыр қайтуында. Кәне, аға, әумин деңіз. Аға, дос аға. Әуелі Құдай оңласын, еш жамандық болмасын. Осы қазағымызға біткен дәстүрімізді жалғастыруға Алла Тағала нәсіп етсін. Жастарымыз алға. Әмин. Дос аға, дос аға, бері қараңыз, дос аға. Орамал тоң болмайды, жол болады, аға. Алла бұйыртса, үйге барасыз, апама бересіз, апам жақсылап тұрып сізге қойлап шай береді. Келе бер, келе бер, келе бер, келе бер, келе бер, келе бер, таста! Бәрекелді. Салым. Бәрекелді, салым. Салым, жинал. Жинал. Жинал, асықпа, асықпа, салым беріп алайын. Қайтуын салған шабандоз, Алмалыдағы Саматтың Мамай қаратты тұлпарымен салым салған Тәлла шабандоз. Тәлла қайтуы. Қайтуы 20 мың теңге. Бәрекелді. Баруы 15 мың теңге салған шабандоз Нұржан Сылатай. Кербұлақ ауданы. Атақты шабандоз. Аттың аты Бандит кімдікі? Нұрлан Меделов бауырымыздың Бандит атты тұлпары. Серке жерде ма? Ал жігіттер, қапыда қалмаңдар. Таста жерге, таста жерге, таста жерге, таста жерге, таста жерге. Еңкей! Барып аласың 30 мың теңге. Келіп аласың 30 мың теңге. Бандит. Бәрекелді, Алмас шабандоздың тағымына дейді серке. 30 мың теңгені барып алсаңыздар, 30 мың теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді. Сары белмей мынау. Самат. Алмас шабандоздың тақымында кетті серке. Қызыл жиде елді мекені. Барып аласыздар 30 мың теңге. Келіп аласыздар 30 мың теңге. Ал жігіттер, қапыда қалмаңдар, ірілетем енді. 10-шы салым 30 мың теңгені барып салған, апарып салған шабандоз. 9-шы салым баруын салған шабандоз Әділ Сатыбалдинов. Алтынбеков Жандостың Пампилов ауданы. Тұрпан елді мекенінің тумасы, атақты атбегі, іскер азамат, кәсіпкер Алтынбеков Жандостың Жұлдызкөк атты тұлпарыменен 9-шы салымға қол жеткізген шабандоз Әділ Сатыбалдинов. Қошеметтеп қойыңыздар, ағайындар. Бәрекелді. Алмас шабандоз ба? Мықты бол, Алмасша, мықты бол. Тақымыңды босатпа, қызыл жиде. Алмас шабандоз. Бақытжан турлап жүректі енді. Бақытжанның шәкірті. Ұстаздан шәкірт озар деген. Міне, міне маман, міне спортшы, міне төреші. Ешкімге жалынбай жалау жасамаған төреші. Соған турлап келсең, тастайсың, салымыңды аласың. Шаппа, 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 шаппа. Шаппа, тоқтаймыз. Жігіттер, ат демалдырып алыңдар, 5 минут. 5 минут ат демалдырып алайық. 10 минут, 10 минут ат демалдырып алайық. Шаппаңдар, ат демалдырып алайық. Бәрекелді. Келуін салған шабандоз. 10-шы салымға қол жеткізген шабандоз Алмас шабандоз. Сайдылданып Бақытжанның шәкірті, оқушысы, аттың аты Қара торғай, жерге қонбай кімдікі? Мақсат бауырымыздың Қара торғай. Шәмші ағанікі ма? Айтпайсың ба жөн деп? Ей, Бақыт аға тұрғанда Шәмшіге ат қайда? Бақыттың Қара торғайы деп айт бұдан кейін. Бақыт ағамыздың Қара торғай атты тұлпарыменен Қызыл жидеден келген атақты атбегі, бұрынғы шабандоз Бақыт ағамыздың Қара торғай атты тұлпарыменен Алмас шабандоз, бәрекелді. Уалейкумсалам. Ей, қалайсың? Ат демалдырып жігіттер, 10 салым аталды. 10 салымнан кейін бір 10 минуттай ат демалдырайық. Ендігі кезекте осы Олжас бауырымыздың әріптестері, достары келіп отыр. Сол кісілерге мен микрофонды ұсынайын. Сіздерді бір 10 минут, 15 минуттың ішінде әнмен шырқап, жүректеріңізді баурап алуға нәсіп етсін. Ал. Қайда жүрсең, Жайлау тоқты кілем, көк кілем, көк кілемде көп алмаймын, көк кілем. Күн нұры, айдың аппақ сәулесі, қазағымның махаббаты деп білем. Қайда жүрсең, атамекен, көкиеңде шабады екен. Күннің өзі ұясына қимай оның атамекен. Қайда жүрсең, атамекен, көкиеңде шабады екен. Күннің өзі ұясына қимай оның атамекен. Жасыл жайлау тоқты кілем, көк кілем, көк кілемде көп алмаймын, көк кілем. Асқа тауып, аспан әуен таласқан, қазағымның мәртебесі деп білем. Сұлу өлең, кейіпкері кім шыныменен? Ән жырларға сәйкес келеді, жүрегімнің дүрсіліменен. Шалқып көңіл шаттық ұйымсың, әсем әуен тәтті күйімсің. Көңіліме түрлі ой салған, до, ре, ми, фа, соль, ла, симсің. Көңіліме түрлі ой салған, до, ре, ми, фа, соль, ла, симсің. Саз төгеді сан түрлі махаббат перне, есіңді атап өткенде. Сақтаулы отыр жеті әріп, жеті әуен болып, жүрек ерейтін ол таза перде. Шалқып көңіл шаттық ұйымсың, әсем әуен тәтті күйімсің. Көңіліме түрлі ой салған, до, ре, ми, фа, соль, ла, симсің. Жүрегіңде иманың бар, қаш былай қарай, 40-тан жоғары қарай шапсын. Ал жүректе иманың жоқ, иманың не екенін білмейтін болсаң, онда кір де шаба бер. Мен сөйтіп айтамын, одан басқа ештеңе жоқ. Осы жерден алу керек. Беташардың қойын беріңдер, жігіттер. Әсетқа қой. Осы жерден алыңдар, жігіттер, беташардың қойын беріңдер. 40-тан жоғары қарай шықсын. 40-тан жоғары қарай, тағы айтамын. 40-тан жоғары қарай жүрегінде иманы барлар шығып шабыңдар. Ал енді 40-тан төмен жүрегінде иманың жоқ, иманың не екенін білмейтін, ят аятты түсінбейтін адам болсаң, кір де шаба бер. Жасыратын жоқ. Серке жерде ма? Екі ай, барып барасың 20 мың теңге, кері барасың 20 мың теңге. Ал шауыл, осыдан кейін жалпы мен көк шаптырамын. 40-тан жоғары қарай, 40-тан жоғары қарай. 40-тан жоғары қарай, 40-тан төменгілер бармаңыздар. 40-тан жоғары қарай. 40, 42, 43, 44, 45 бола береді, 50 шаба беріңіздер. Ал енді одан төменгілер болмайды. Бәрекелді көк атпен Бәкең бара жатыр қазір, Алла бұйыртса. Елдің елеулісі, халықтың қалаулысы Бәкеңнің тақымында серке. Бәкең осы көкпаршы, әрі осы халықтың қалаулысы, халықтың әжетінен шығып жүрген талай осы ауылдың азаматтарын кейде жағдайына қарап, кейде былай өзінің еңбегіне қарап базарға мал тасып, бәрін орнымен жеткізіп жүрген Бәкеңнің тақымында серке. Ұлттық спорттың жанашыры, талай ат дайындап, ат шаптырған азаматтың бірісің. Қазір енді басқа ат шаптырып жатсаң да, әлі қаныңда бар ғой, қалған жоқсың. Бір әумин де. Ассалаумағалейкум, тойға айналған Олжас бауырым, тойың құтты болсын, балаларың халықтың азаматы болсын, өзің сияқты. Тойдан тойға жете бер. Ой, бәрекелді. Бәрекелді, Асхат асықпа. Асхат бауырымызға осы жерден тойдан тобықтай бір чапанымыз бар, Асхат. Айналайын, мынаны арнайы сенің иығыңа жабайын. Осы шапанмен талай тойларды тойлап, ей, ки, ки, киіп ал, ей, ки. Оны киген де арманда, кимеген де арманда ол, ей. Екінің бірінде бола бермейді. Киіп ал. Олжас бауырыңның саған деген хадия, сый-сияпаты. Разы бол. Енді, берген. Сен де бір атаның баласың, берген. Нұрәлі, Нұртілеу Нұрәлі ғой. Иә. Ана палуандар аттарын сүрінбесін, палуандар жығылмасын, не ниетпен беріп жатсаңыздар, ниеттер қабыл болсын. Кішкентай, үлкен палуан азамат болсын. Әумин. Берген, Айдос берген айналайын. Орамал тоң болмай, жел жол болады, Алла бұйыртса, өзің секілді секес торшықтай, ол тусын Алла бұйыртса үйде келін. Алла нәсіп қылса. Алмалы елді мекенінің тумасы атақты атбегі, талай елдерде ұлттық спортты дәріптеп, бүкіл спортқа ат салып жүрген МММ компаниясының Мирас дүкенінің директоры. Мирас бауырым келе ғой, МММ дүкенінің директоры Мирас Барозан кел, айналайын. Нұреке, Мирас кел. Ой, тұра тұрыңдаршы. Атта отыра бермедім, Мирас. Отыра беріңіз. Все, амандасайын деген ғой. Рахмет. Кел, Мирас, әуминде. Ассалаумағалейкум, көкпарға жиналған палуандар. Олжеке, той құтты болсын. Тойдан тойға жете беріңіздер. Әр қазақтың жігіттері аттан түспесін. Қазақты тойдан ажыратпасын, тек қана той болсын. Рахмет баршаңызға. Мирас айналайын, сен де осындай тойға жет, Алла қаласа. Елің аман, жұртың тыныш болсын, ат жалын тартып азаматтарың көп болсын. Алла қаласа. Төреші мықты бол, төреші мықты бол. Жалауға турлабайда, жалауға турлабайда. Жайдар. Жайдар айналайын, аттың басын ары бұр, ары бұр, ары бұр айналайын. Ары бұр, жаяулар айлаңдар. Жаяулар абайлаңдар. Жиренге мінген жайдарды. Баруын салған жайдар шабандоз болған жаңа. Жайдар шабандоз. Кезінде елікке мініп шапқан деген реклама келіп жатыр бұл кісіге. Бәрекелді, баруы 20 мың теңге. Жайдар ат кімдікі? Жайдар құтты болсын. Ербол бауырымыздың аттың аты? Торғасқа атты тұлпар. Одан кейін тағы біреуің бар, қазір оны да айтамын қазір. Бәрекелді. Бағдәулет, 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 таста! Бәрекелді. Бәрекелді. Бағдәулет ағамыз мына. Баруын салған жайдар болса қайтуын Бағдәулет ағамыз. 20 мың теңге. 20 мың теңге қайтуы Бағдәулет, жаңа мен айтқам. Ардагер шабандоз ұлттық спорттың жанашыры, талай додып, көкпар ауыстырамыз, көкпар ауыстырамыз. Талай елдің қызалатынан шығарып жүрген, талай елді көмектесіп жүрген, біреуін жағдайына қарап, біреуінің өзінің еңбегіне қарап, талай елдің малын базарға тасып жүрген атақты шопыр. Мына Бағдәулет ағамыз міне, бәрекелді. Ат кімдікі? Сәкен. Сәкен бауырымыздың көк атыменен. О, бәрекелді. Военрук Сәкен ба? Талай солдаттарды тәрбиелеп жүрген. Бәрекелді. Ат тәрбиелеп жүрген. Серке ауыстырамын, жігіттер, ана серкен беріңдер. Серке ауыстырамын. Әділ Сатыбалдинов, Ақсу ауданы, Арасан елді мекенінің тумасы Әділ Сатыбалдинов, жас шабандоз, іскер азамат, кәсіпкер, Нобайхананың директоры, Жетісу облысының құрама командасының көкпаршысы болған Әділ Сатыбалдинов, астындағы тұлпары, Панфилов ауданы, Қоңырлан елді мекенінің тумасы атақты атбегі, іскер азамат, кәсіпкер, Ермек Қазының Суан Торы атты тұлпары. Қошеметтеп қойыңыздар ағайын. 30 мың теңгені бәрекелді міне. 30 мың теңгені барып аласыздар, 30 мың теңгені келіп аласыздар. Жақсылап отыра бер, отыра бер, отыра бер, отыра бер. Айдос турлап жетекте. Турлап жетекте. Санжармай. Самат па? Сапар. Көкталдық Сапар шабандоз. Ал Сапар түсіп қалды ғой Серке. Серке түсіп қалды. Ескелді ауданы Жетісу елді мекенінің тумасы болу керек. Кешегі үлкен шығанда салымды болған шабандоздардың бірі Дәурен Нұрғалиев қой деймін. Отыра бер, отыра бер, жалауды турлап айдай бер. Жалауды турлап айдай бер, жалауды турлап айдай бер. Жалауды турлап айдай бер, жалауды турлап айдай бер. Нұрлан турлап айдай бер, жалауды турлап айдай бер. Отыра бер, отыра бер, Дәурен мықты бол. Отыра бер, Дәурен мықты бол. Келе бер, келе бер, келе бер, келе бер. Таста! Таста! Қол ажырат таста, қол ажырат таста. Бәрекелді, салым. Бәрекелді, салым. Баруын салған шабандоз. Айбол шабандоз. Үлкен шығанда Шержан бауырымыздың аттың аты Нұрқасқа менен баруы 30 мың теңге салған Айбол шабандоз. Қайтуы асықпа, асықпа, атаған жоқ не, асықпа. Қайтуын Серке жерде ме? Серке жерде ме? Еңкей! Барып аласың 30 мың теңге. Келіп аласың 30 мың теңге. Қайтуын салған шабандоз. Ескелді ауданы Жетісу елді мекенінің тумасы, Жетісу облысының құрама командасының шабандозы Ерлан. Жетісу Ерлан Тұмар. Жетісу Ерлан бауырымыздың Тұмар атты тұлпарыменен қайтуы 30 мың теңге салған шабандоз Дәурен Нұрғалиев. Бәрекелді. Ат тұрсын, ат тұрсын, ат тұрсын, ей. Ат тұрсын. Бостанбеков Әлішер. Әлішер Бостанбеков. Әлішер Бостанбеков. Аттың басын бері бұр, аттың басын бері бұр. Аттың басын бері бұр, теріс кеттің. Аттың басын бері бұр, теріс кеттің. Әлішер Бостанбековтің тақымында. Қайранып бері бұр, қайранып бері бұр. Аттың басын бұра бер, аттың басын бұра бер. Турлап айдай бер, турлап айдай бер. Қызыл жалауға турласаң жағылмайсың, ары қарай кіріп кет те байқа. Серке көтерілді. Әсет қой мынау, ой. Әсет шабандоз, айналайын, келе бер Әсет. Келе бер Әсет, таста. Бәрекелді, айналайын Әсетжан. Атақты атбегі бұл. Әсет шабандоз. Кел, Қоңырмен елді мекенінің тумасы. Әсет шабандоз. Әсет шабандоз, бәрекелді. Баруын салған шабандоз, Шерижат шабандоз өзінің қырғыздан алып келген көк атыменен. Қайтуын салған шабандоз, асықпа, асықпа, асықпа. Таста жерге серкен, асықпа. Қайтуын салған шабандоз, Қоңырлендік Әсет шабандоз, астында қат. Малшығаннан келген Қонақбаев Серіктің тұлпарыменен қайтуын салған Әсет шабандоз, Серке жерде ма? Еңкей! Барып аласыңдар 30 мың теңге. Келіп аласыңдар 30 мың теңге. Ойнақ күн шауыл. Айдос Амантаев. Амантаев. Айдос Амантаев, Талдықорған қаласы, Шымыр елді, Шұбар елді мекенінің тумасы, Асқарбек ақсақалдың баласы Айдос Амантаев. Айдос Амантаевтың тағымында кетті Серке. Ана, Серкені дайындаңыздаршы. Турлап айдай бер, турлап айдай бер, келе бер, келе бер, келе бер, келе бер. Таста. Бәрекелді, салым. Салым. Бәрекелді. Шаппа, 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 Серке ауыстырамын қазір. Шаппа. Осыдан кейін бар, таста жерге, таста. Арақ таста, арақ таста. Бәрекелді. Бәрекелді. Ильяс Қазы бауырымыздың Наурыз торы атты тұлпарымен баруы 60 мың теңгеге салған шабанды. 30 бит? Амантаев Айдос. Бару 30 бе, қайту 30 бе? Бару 30. Айдос, Айдос, Амантай, бері кел. Қайтуы Әділ Абат Шабандоз, Арасан елді мекені. Қайтуы 30 мың теңге. Ат Ермек Қажы, Пампилов ауданы, Қоңырдан елді мекеніндегі Ермек Қажының ерке күрең атты тұлпары. Серке жерде жатыр ма? Жерде ма? Еңкей! Ал жігіттер, 40 мың теңгені барып аласыздар, 40 мың теңгені келіп аласыздар. Ермек Қажының аты неме еді, аға? Ерке торы. Ерке торы. Асхат, жердесіңдер ме, қайдасыңдар, ей, Асхат? Ана, серкені, реттеңдер, екінші серкені. Шабандоз, Дәурен Сембек, Кербұлақ ауданы Қаспан елді мекенінің тумасы, 2006 жылдың түлегі Сембек Дәурен баруын салса, қайтуы келе жатыр, Алла қаласа. Дәурен Сембек. Қайтуы келе жатыр. Байқа, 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 байқа. Байқа, байқа, байқа. Ары қарай тарттың басына, айландырып кел, ары қарай тарт. Нұрбол ма мынау? Айбол ғой мынау, Айбол. Айбол шабандоз турлап келе бер, Айбол, келе бер, келе бер, келе бер. Келе бер, таста. Бәрекелді. Салым. Бәрекелді, қайтуы. Айбол шабандоз, Малы шығандағы, үлкен шығандағы. Нұрғасқатты тұлпар ат иесі Сержанның Нұрғасқатты тұлпарымен қайтуы 40 мың теңгеге салған. Нұрбол шабандоз, серке ауыстырамыз, серке ауыстырамыз. Қайтуын салған шабан, баруын салған шабандоз. Дәурен шабандоз. Сембек Дәурен, Кербұлақ ауданы, Қаспан елді мекенінің тумасы. Бәрекелді, менің оқушым, аттың аты. Месси, алты үйден келген. Қайнар бауырымыздың Месси атты тұлпарыменен баруын салды. Дәурен, Дәурен 20 мың теңге ат иесінікі, 20 мың теңге сенікі. Ана көкпарды ауыстырамыз. Еңкей, барып аласың 20 мың теңге. Келіп аласыздар 20 мың теңге. Бағана 10 салым деген, 10 салымның ішіндегі екеуі кетті, бару келу 40 мыңнан, дұрыс па? Сонда ар жағында 8 салым қалады. Дұрыс қой? 1, 2, 3. Осы екі серкі жүретін шығар бұл. Торы жорған. Баруы 20 мың теңге, қайтуы 20 мың теңге. Ойнап күліп жауап беріңіздер. Тәллә Қыстықбеков, Талант шабандоз, Тұрпан елді мекені. Алтел астындағы Нұрлан Маткеримов бауырымыздың аты ғой. Бәрекелді, кезінде өзінен шыққан Алтел атты тұлпар. Қазір Нұрлан Маткеримов бауырымыздың тұлпарыменен. Бәрекелді. Алтел атты тұлпар. Салым мәреге түсіп шығып кетті ғой. Салым ба? Не болды айтады? Бәрекелді. Баруын салған шабандоз Тәллә Қыстықбеков. Тұрпан елді мекенінің тумасы. Атақты шабандоз астындағы Алтел атты тұлпар. Алтел атты тұлпар. Бәрекелді, мынау біздің қуаныш қой дейін бір атқан жағылмасам. Жоқ. Шабандоз мықты бол, отыра бер, отыра бер, отыра бер. Отыра бер, мықты бол, отыра бер, мықты бол. Баруын салған шабандоз атақты атбегі Маткаримов Нұрлан бауырымыздың Алтел атты тұлпарымен баруын. Дүйсенғали ой мынау келатқан. Дүйсенғали келе бер. Дүйсенғали келе бер. Келе бер, келе бер, келе бер, келе бер. Таста! Бәрекелді. Ей, байқа, байқа, байқа. Көлденен шықпасыңдар жігіттер, ей. Көлденен шықпасыңдаршы. Дүйсенғали бәрі дұрыс па? Бәрекелді, Дүйсенғали кел. Асықпа, асықпа, асықпа. Жинал, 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 асықпа. Жинал, асықпа, жинал. Асықпа, жинал. Таста, таста, серке жерде ма? Еңкей, барып аласың 20 мың теңге. Келіп аласың 20 мың теңге. Қайтуын салған шабандоз Дүйсенғали, Үшарал елді мекені. Кімнің? Көкталдық Қанат мырзаның тұлпары менен аттың аты. Лашынкөк, баруын салған шабандоз. Тәллә шабандоз астындағы алтын атты тұлпар Нұрлан Маткаримов бауырымыздың алтын атты тұлпары менен 24-ші салымға қол жеткізген шабандоз. Бәрекелді. Байқа, Әсет ары қарай, Әсет ары қарай. Не болды? Чап. Араға бар, араға бар. Апара бер. Таста. Таста. Еңкей, барып аласыз 26-шы салым 20 мың теңге. 27-ші салым келіп аласыздар. 20 мың теңге. Иә, барады 25, қайта 26. Ана автокөліктің иелері мәшине шамалы артқа алыңыздаршы. Ол тұлпар ғой, хайван ол, тіл жоқ ғой бейшарада. Байқамай кеп қала береді. Сондықтан өзің өзің мықты бол, көршіңді тұтпа деген. Автокөліктеріңізді артқа қойыңыздар. Тәртіпке бағынған құл болмас деген. Еңкей, 25-ші салымды барып алсаңыздар, 26-шы салымды келіп аласыздар. 20 мың теңгені барып аласыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар. Нұржан үстіндесін еңкей. Дүйсенғали келдің. Еңкей. Нұржан келдің үстіне. Жиырма алтыншы салымды барып алсаңыздар, 27-ші салымды келіп аласыздар, Алла қаласа. Еңкей. Еңкей. Көкпар жерде жатыр. Дүйсенғали көтеріп жатыр серкені. Дүйсенғали мықты бол. Айырылып қалды ғой. Еңкей жерде жатыр. Еңкей Дәурен көтеріп жатыр серкені. Дәурен Нұрғалиев. Дәурен Нұрғалиев. Серкеге мықты бол. Турлап айдай бер. Турлап айдай бер. Отырған отырысынан айландым. Сені туған анаңнан айландым. Желігі бар жігітең атқа құмар. Көкпар шауын бойында таққан тұмар. Соның бәрі анаңның арқасы екен. Керегіңді дайындап баптап тұрар деген. Бәрекелді. Айналайын, тақымыңды босатпа. Көлдерден шықпаңдар, көлдерден шықпа. Шерижатқа жеткен жоқсың ғой, серке түсіп қалды жерге. Жетпей түсіп қалды, жетпей түсіп қалды. Серке түсіп қалды Дәуреннің тақымынан. Еңкей, мәреге бір 30 метр жетпей жатыр. Серке көтерілді. Әлішер Бостанбеков. Әлішер Бостанбеков, салым. Әлішер Бостанбеков. Баруын салған шабандоз 20 мың теңге. Әлішер Бостанбеков. Әлішер Бостанбеков. Ескелді ауданы Жетісу елді мекен. Жетісу Ескелді ауданы Жетісу елді мекенінің тумасы Әлішер Бостанбеков. Аттың атын келгеннен кейін айтамыз қазір. Қайтуы келе жатыр. Қайтуы келе жатыр. Отырған отырысынан айландым. Нұржан ба? Әділ шабандоз ғой. Жоқ, Нұржан Сылатай. Нұржан Сылатайдың тақымында серке. Нұржан Сылатай келе жатыр. Тақымыңды босатпай айналайын. Бәрекелді. Бір топ бұлт секілді таңда қызық. Бір керемет басталды алда қызық. Тебінгіден тер шығып ауыздықпен алысады көкпар алда қызық деген. Серке түсіп қалды қазір. Серке түсіп қалды. Бәрекелді. Серке қазір Бақытжанға тиді ғой деймін жаңылмасам. Алмас екеуі ауысамай жатыр бұлар. Бақытжанға ауысты, Сайдылдановқа ауысты, Сайдылдановқа ауысты. Бақытжан Сайдылданов аттың басын қойып жануар. Турлабайда. Айналайын Бақытжан, сені туған анаңнан туғызған бақыт әкеңнен айландым. Отырған отырысыңнан сенің. Турлабайдай бер, турлабайдай бер. Әлемнің чемпионы. Бүкіл Қазақстанның атынан барып Түркияда Қазақстанның жалауын желбіретіп келген шабандоз турлабайдай бер. Отыра бер, отыра бер, турлабайдай бер. Турлабайдай бер, отыра бер. Отыра бер, турлабайдай бер, отыра бер. Отыра бер, отыра бер, келе бер, таста! Таста! Бәрекелді. Салым салынды. Салым салынды. Бәрекелді. Баруын салған Әлішер Бостанбеков астындағы Олжас бауырының жолдас ағамыздың бар сатты тұлпарыменен. Әлішер салса қайтуын серке жерде ме? Шаппа, шаппа, серке жерде ме? Серке жерде ме? Еңкей! 20 мың теңге бар боласың, 20 мың теңге кел боласың. Бақытжан Сайдылданов. Бәрекелді. 024 Қуаныш ағамыздың аты ма? Бәрекелді. Бақытжанның ағасы, ағаң сенің арманың, інің сенің қорғаның, тату болса екеуі, жоқ қой сенің арманың деген Қуаныш ағасының 24 атты тұлпарыменен Бақтылы Бақытжан, Дәурен. Дәурен Нұрғалиевтің тақымында кетті серке. Алла бұйыртса, 27 салымды барып алсаңыздар, 28 салымды келіп аласыздар. Бәрекелді Нұрсұлтан Смағұл, Пампилов ауданы, Тұрфан елді мекенінің тумасы Нұрсұлтан Смағұлдың тақымында. Бәрекелді Нұрсұлтан Смағұл. Отыра бер айналайын, отыра бер, мықты бол Нұрсұлтан, мықты бол. Тақымыңды босатпа. Кеп қалдың, кеп қалдың, кеп қалдың. Бәрекелді. Салым. Баруын салған шабандоз Нұрсұлтан Смағұл. Қайтуы 20 мың теңге болатын. Нұрмат, кімнің? Бәрекелді. Тауқасқа? Тұрсын Ақсақалдың Тауқасқа атты тұлпарменен баруын салған шабандоз Нұрсұлтан Смағұл қайтуы Әлішер Бостанбековтің тағымына тиіп жатыр серке. Әлішер Бостанбеков. Шабандоз Нұрсұлтан Смағұл. Серке түсіп қалды. Нұрсұлтан Смағұл. Дәурен Сембектің тақымына тиіп жатыр серке. Дәурен Сембек тақымын түсіп қалды. Дәурен Сембектен түсіп қалды. Бақытжан шақырып өт сені. Бақытжанға бар, Бақытжан шақырып өт. Бәрекелді, көкпар қолдан қол қойып жатыр, қолдан қол қойып жатыр. Бәрекелді. Бәрекелді. Түсіп қалды ғой. Кім ғой? Қайсыға келген? Барун жаздым. Қазір мынау келуім. Астында 20 мың құрдық қой, Астында 20 мың құрдық қой. Мынау келуі, қазір мынау баруы ғой. Енді келуін беремін, осымен тек қана өгізін тұрады. Деме, 29 сал қанша теңге болды? 29 кетеді. Бәрекелді, бәрекелді. Серке Сабырдың тақымында, Серке Сабыр шабандоздың тақымында. Үшара Көктал елді мекенінің тумасы Сабыр шабандоздың тақымында. Сабыр шабандоздың тақымында. Қапыда қалмаңдар, әттеген ай болмасын. Осыдан кейін шаппаймыз, жігіттер, осыдан кейін шаппаймыз. Аттырсын, аттырсын, аттырсын. Аттырсын, аттырсын. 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 Төрешілер шешеді оны, мен шешпеймін. Аттырсын, төрешілер шешеді оны. Аттырсын. Тұрды, тұрды, Сапар ары қарай шықты ғой. Шаппа, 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 шаппа. Шаппа, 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 шаппа. Келе бер, келе бер, келе бер. Келе бер, келе бер бол. Салым. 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 Жігіттер, шаппаңдар, шаппаңдар. Жігіттер, баруын ғана атайым енді. Баруын ғана атайым. Баруын ғана атайым. Тек. Чаппа, чаппа деп салым деген болмай қалды. Қазір, Қуаныш шешіп беремін, уайымдама. Қуаныш шешіп беремін, уайымдама. Шешіп беремін, Қуаныш. Баруын салған Нұрсұлтан Смағұл. Тұрсын ақсақалдың тауға атты тұлпарменен қайтуын. Қайтуын. Қайтуын салған шабандоз, әділ шабандоз, Суандор ма? Ат жығылыпты ғой, ат жығылып. Атпен бірге. Әділ шабандоз. Суантор. Сапар. Атпен жығылған. Сапар кел. Міне, Сапар. Ешқайсыңды ренжітпеймін. Шу шығармаңдар, болды. Болды. Қайрат, Жакентте Қайрат бауырымыздың Қозыкүрең атты тұлпарымен. Жігіттер, шаппа, шаппа, шаппа. Нұрлан, шаппаңдар. Бару ғана аталады, өгіз жолда атайын да. Шамал ат демалдырмаңдар. Тартпасын, тартыңдар. Өгіз өлді, шауыл, бір тай. Тазағанда асыл тұқымды. Таза араб. Өгіз өлді ғой. Өгіз өлді. Өгіз өлді. Бару ғана, қайту жоқ, жігіттер, қайту жоқ, бару ғана. Шерижат мықты бол, Шерижат мықты бол. Жаз, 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 жаз. Жаз. Жаркент Қайраттың аты. Күрең қасқа айтсайшы. Әке! Әке! Еп, бәрекелді. Еңкей. Өгіз өлді, баруы ғана. Дәурен Сембектің тақымына тиді Серке. Дәурен Сембек. Еп, бәрекелді, отыр енді жақсылап, Дәурен. Дәурен, жақсылап отыр енді. Еп, отырған отырысынан айландым сенің. Менің оқушым, 2006-ның түлегі Дәурен Сембек, Кербұлақ ауданы, Қаспан елді мекенінің тумасы. Сембек ақсақалдың немересі Дәурен Сембектің тақымында. Отыра бер, отыра бер, тақымыңды босатпа. Мықты бол, мықты бол, мықты бол, мықты бол, мықты бол. Отыра бер, отыра бер, мықты бол. Дәурен Сембектің тақымынан Дарханға тиді Серке. Дархан Шабандоздың тақымында. Үшаралдық Дархан Шабандоз. Үшаралдық Дархан Шабандоздың тақымында. Үшаралдық Дархан Шабандоздың тақымында Серке. Дархан отыра бер, Дархан отыра бер. Үшаралдық Дархан Шабандоздың тақымында. Өгіз өлді, баруы, қайтуы жоқ. Баруы ғана, Серке түсіп қалды. Серке түсіп қалды. Шеризат, мықты бол, Шекебай, мықты бол, Мәреге, мықты бол. Қабылданды, қабылданды. Талла Шабандоздың тақымына тиді Серке. Тұрпан елді мекенінің тумасы Талла Шабандоз. Алтел ме? Алтел. Алтел атты тұлпар. Нұрлан Маткаримов бауырымыздың Алтел атты тұлпарыменен. Алла үміттеріңді берсін, турлап айдай бер. Турлап айдай бер, турлап айдай бер. Айналайын, отыра бер, отыра бер, көлдерден шықпаңдар. Көлдерден шықпа. Отыра бер. Бәрекелді, таза салым. Салым. Талла Шабандоз, Талла Шабандоз. Бәрекелді. Бәрекелді. Нұрсұлтан. Ерғалым, барсың ба? Бәрекелді, міне. Маткаримов Саят бауырымыздың, Саят бауырымыздың Алтел атты тұлпарыменен өгіз өлді. Бір тайға салған шабандоз Талла Қыстықбеков. Талант. Міне досым, өткізіп берейін. Нұрсұлтан бар ма? Олжас. Жансерік! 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 Ей, Нұршка! Нұрсұлтан, бар болсаң кеш, Нұрсұлтан. Бәрекелді. Бәрекелді. Маткарим Саят бауырымыздың, Маткарим Саят бауырымыздың Алтел атты тұлпарының екінші салымы өгіз өлді, бір тай. Өгіз өлдің салған шабандоз Талла Қыстықбеков, волейболист, футболист, баскетболист, көкпарист және көктемдегі тракторист, Кербұлақтың күйеу баласы Талла Шабандоз. Аттың иесі, атақты атбегі Маткарим Саяттың Алтел атты тұлпары. Кезінде өзінен шыққан Алтел бұл. Рахымғалидан. Нұрсұлтан. Ерғалым, Нұрсұлтан Ерғалым, барсың ба? Нұрсұлтан Ерғалым, бер кел. Мына тойдан саған да тобықтай, білесің, барған жерде ұлттық спорттың атынан сендерге осы салымдардан бір салым беріп жүрген жағдайымыз бар. Олжекең өзі саған өз сый сияпатын береді. Жарай ма? Аударып бере ма, жоқ, былай бере ма? Не қыласың? Кейін тарихты, көкпардың тарихын әкеп береді өз үйіне. Иә, бауырыңыз ғой өзіңіздің. Ал жігіттер, екі төреші бертеңдер. Екі төрешінің екеуінде еңбегін жемейміз. Екеуі де әділдігі мен төрелігін айтты. Бәрі де жақсы. Бәрекелді, кел. Екі төрешінің екеуіне де. Біреуіне, Шеризат, бер, атақты атбек, сен тек қана ат бағуды ғана білемін, сен төрешілікті біледі екенсің. 10 000 теңге сенікі. Ата, таяғын тастап қойдың ба? Кел. Амантай қажы. Беке, айналайын, Бекзат, мә. 10 мың теңгең. Еңбектерің. Аз да болса көптей көріңдер. Алла қаласа. Ал енді құрметті ұлттық ат спортының жанашырлары, барлықтарыңызға келгендеріңізге көп-көп рахмет. Өздеріңіз аттан, қазандарыңыз оттан түспасын. Келесі додаларда кездескенше аман сау болайық. Ендігі микрофонды той иесі Олжасқа беремін. Олжас, бір ауыз рахметіңді айтып беріп шығарып сал. Біржан, Біржан, жалау қайда? Ассалаумағалейкум баршаңызға, құрметті көкпар сүйер жігіттер, балуандар, ат шаптырар азаматтар, білекті де жүректі балуандар келіп, осы бата алу мақсатында келіп бір көкпар жасайық деген кезде келіп қызық қуанышымызды бөліскендеріңізге баршаңызға рахмет, көптен көп алғысымыз шексіз. Сіздердің де отбасыларыңызда той болсын, тақымдарыңыз талмасын, аттарыңыз сүрінбесін. Әр тойда, әр қуаныштың ортасында қайнап салымды болып жүре беріңіздер. Бүгін мен көкпарымда қызмет жасаған Нұрлан аға, сізге рахмет, арнайы Кербұлақ ауданынан келіп, және өзім жан жолдастарыма, дос балаларыма, аға достарыма баршаларыңызға алғысымызды білдіреміз. Панфилов районының көкпаршылары, балуандар, жасай беріңіздер. Салымды болған жігіттер, салымдарыңыз құтты болсын. Шаңырақтарыңызда осындай той болсын. Көп-көп рахмет баршаңызға, алғысымыз шексіз, Алла разы болсын. Музыканы өшір. Жігіттер, төрешілер, төрешілер жаңа серкенің бәрін жинаңдаршы мына жерге. Серкенің бәрін жинаңдар. Жігіттер, артынан дәстүрлі көкпар жоқ. Дәстүрлі көкпар жоқ, осы көкпарды аман есен шауып алыңдар, енді аман есен үйге қайтайық бәріміз. Бізге жоғары жақтан тапсырма солай келіп жатыр. Көкпар федерациясының, жаппай көкпар федерациясының президенті Нұрлан Медеровтің нұсқауы бойынша, жоғарыда отқан басшылардың нұсқауы бойынша дәстүрлі көкпар жоқ. Осы жерден аман есен тарқайық бәріміз. Разы болыңдар, рахмет. Баптарыңа. Кімді? Елжас, асылдығы. Кімді шақырып беріңізші? Саят. Алмалық Диас бар ма? Алмалық Диас Тұрғанбай. Диас Тұрғанбай бар болса кел, анау келер. Рахмет барлықтарыңызға. Аттарыңыз сүрінбесін, әрдайым мәре көре беріңіздер. Әрқашанда осындай тойдың басында табылуларыңызды Алла нәсіп қылсын. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Артында дәстүрлі көкпар жоқ, ренжімеңіздер. Амандықта жолайық бәріміз. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Жақсы. Жинай беріңдер болды.